Колумбия астанасы Богатада мыңдаған такси жүккөлігі жүргізушілері шерулетті. Олар тұрғындар арасында Uber таксине деген сұраныстың артуынан шығынға батып жатқандарын айтады. Тіптен олар өздерінің жұмыссыз қалғандарына шағымдануда. Шерушілер қаладағы басты көлік жолдарын жауып, ереуілге қатыспаған көліктерді зақымдап, полициямен қақтығысқан. Тәртіп сақшылары оларды тарату үшін газ қаруын қолданған. Ал Uber компаниясы болса, өзінің тұтынушыларға қауіпсіз әрі сенімді қызмет көрсететінін мәлімдеді.